бала кезімде сахнаға ұстаздарым мен анам сүйреген болса, кейін мені сүйреген Қайрат болатын. Қайрат өзін қоя салып, мені алға тартады. Ол әлі де сол, бірақ мен оны тоқтатам әрдайым. Керек емес. Өзіңді ойла, өзің жан, сен жұлдыз бол, мен әйелімін өткені. Ешқашан жағаласпаймын оның шаруасына. И бір моментте сол уақыт өзгерді. Ол маған күш салып, фокус менде, сен шық, сен ән жаз, сен бар деп жүрген кезде мен бір күн айттым, тоқта. Сен үйтіп қиналма. Мен Қайратты бала кезден білем ғой. Оның бойындағы талантты. Сен ашылуың керексің. Деп мен фокусты бұр дедім. Мені ұмыт. Мүлде мені ұмыт. Мен өзімнің жұмысым бар. Бала шағамды қарайым. Өзің алға бас дедім ғой. Мен сахнаға шығып бастаған кезде қиындық тудырған сәттер болды. Көреалмаушылық деп соны айту керек. Бір кісілер тіпті бақыт осы сахнаға шықса, мен күйеуімнен айырылсам дегенде кездер болды. Мен ойлаймын, причем тут оның күйеуі, причем тут оның семьясы, и менің вообще сахнаға шығуым. Соған қарағанда сахнаны аяған болу керек менен. Сондай да моменттер болды. Осыны таза көреалмаушылық деп мен ойлаймын мысалы. Ұмытып қалдым кім адам екенін ше. Бірақ сол айырылысып кетті соңында. И фокус бұрылғаннан кейін Қайраттың жұлдызы жанды. Кәдімгідей. Бақ кірді бұл жерде. Бақ қай жерде кірді? Әзіл әлемінде емес. Бақ түнгі студияны жүргізіп бастаған кезде кірді. Айтайын сіздерге. Сондықтан бағы жанған еркекке мен ешқашан кедергі болмаймын. Керісінше маған жақсы ғой. Я кайфую, отдыхаю, работаю на удовольствие. Керек кезде әнімді айтам, керек емес кезде айтпайым, өзім білем, қашан айтам, қашан айтпайым. Не айтам, не кием, өзім білем да. Рахат. И менің бағым бұл менің отбасым. Мен бақытты отбасыны жасаймын, және бақытты отбасыда өмір сүремін. Мен бақытты отбасыны ойнамаймын. Ойнасаңыз, ойынның қашан басталғанын білмей қаласыз. Бақытты отбасыны сүру керек. Құрастыру керек, және сол жерде өмір сүру керек. Бір қошемет. Команда, осы сіздердің арқаларыңыз бәрі. Бір алланың қолдауымен сіздердің арқаларыңызда осы жоба шықты. Барша командаға рахмет. Осы кісілерді үлкен экраннан тамашалайтын боласыздар. Ортада тұрған, жарқырап тұрған Венера